Солтүстік Қазақстан облысында шошқа тұмауы тіркелді. H1N1 вирусы екі адамнан анықталды. Қазір олар ем алып жатыр, сондай-ақ 250-ден астам адам B-типті тұмау жұқтырған. Жедел респираторлы инфекцияда өршіп тұр. Науқастар саны өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 42% артқан. Ауырғандардың шамамен 70% 14 жасқа дейінгі балалар. Облыста 75 000 адам тұмауға қарсы екпе алған.